Бәріңе сәлем. Желде тағда латын әліпбиін талқылап жатыр. Күнде бір қызық пайда болады да жатады өзі. Бұл жолы өсекше деген сөздің жазылуын айтып, күлкіге айналдырып жіберіпті. Мысалы, желде мына бір сурет пайда болды. Қараңдаршы қалай жазылып тұрған. Бұны Марат Толбаев апостроф бар әліпбидің тағы бір шедевр деп атаған екен. Ал Михуа Джен деген қолданушы, латыншамыз барған сайын әдемі болып барады деп әзілдеп қояды. Аягөз Құрмаш болса, өсекше деген сөзді латынша жазса, комплимент болып шығады екен деп мәз. Хосни Айбергенова деген қолданушы, осындайды көрсем жаным ауырады. Тіліміз әйтеуір бір күлкіге айналады да жүреді деп уайымдап отыр. Мұрат Ділманов есімді қолданушы, шуды іліп әкетіп, латынша жазылған өсекше және сәбіз сөздерін пайдаланып, футболка шығаруға кірісіп кетіпті. Қараңыздаршы. Мұхтар Тайжан, апостроф бар латын әліпбиі қазақ тіліне жасалған қастандық, бізге бұның қажет жоқ деп ашулы пост жазып қойыпты. Ал дәл сол уақытта Қостанайда шығатын Арқалық хабар деген газеттің бір нөмірі тұтастай қабылданған латын графикасында жарияланған екен. Мінекей. Сонымен бүгінге осы, азаттықтың желдегі парақшаларына жазылып кетпеңіздер. Кірес кескенше.